Теміртаудағы балалар деревнясына атана тәрбиеші лауазымына қызметкерлер іздестірілуде. Бұл деревниялық нұсқа жанұялық жылулықты сезіндіру үшін арнайы жасақталған. Онда тәрбиеші 6-7 баламен жайлы зәулім үйде тұрып, атаналық қамқорлық көрсетеді. Соған сай ай сайын 180 000 теңге жалақы, және балаларға өтемақы алады. Балалар деревнясының тыныс-тіршілігі жайында келесі бейнематериалда. Это вот наш зал. Здесь мы живем, праздники встречаем. Этот дастархан мы накрываем. Үміт Дәудебаеваның сос Теміртау балалар ауылында жетім балаларға атана тәрбиешісі болып еңбек еткеніне 14 жылдың жүзі болған. Осы жылдары жалпы 2 отбасында қарамағында 16 балаға тәлім беріп, осы ізгілікті істі әлде жалғастыруда. Бірінші отбасында ересек балаларды үлкен өмірге жолдадым. Бүгінде сол балалардан 3 немерем бар деген Үміт апай, мұндағы тәрбиешілер балаларға ана әке есебінде дейді. Үміт Дәудебаеваның бөпеш атты бүгінгі 2-ші отбасында 7 бала бар. Ең кішкентайы 12-де болса, үлкені 15 жаста. 16 бала тәрбиешімін, 16 бала қарамағымды болған, қазір жете отыр менмен бірге. Балаларым бақытты деп ойлайым. Жұмысым, жұмыс деп айтуға болмайды. Негізі біз 24 сағат осы кезде балалармен тұрамыз. Өмірімізді ыстығында, суығында сол балалармен өткіземіз. Содан кейін былай жұмыс деп айтуға қиын. Осы өміріміз, өткен өміріміз. Балалар ауылында 7 мен 19 жасқа дейінгі 80 бала өмір сүруде, жалпы 12 отбасы болса, әрбір отбасында 6-7 баладан. Осы жеткіншектерді қарамағына алар тәрбиеші, ата-ана балғындарға ең алдымен әке-шешесіндей аялы алақан ұсынып, мейірім мен жылылық көрсетіп, үйдегі тәлім-тәрбиемен сусындатуы тиіс. Теміртаудағы сос балалар деревнясына міне осындай балаға жанашыр орта жастан асқан әйел адамдар яки тәрбиешілер, көмекшілер қажет. Тәрбиешіге қолына 180 000 теңге жалақы төленеді. Оған қоса тамақ үшін 30 000 теңге көлемінде қаржысы да қосымша беріледі. Қазіргі таңда бізге тәрбиеші, ана, бос вакантты орынға қызметшілер керек. Бұл қызметке отбасылы адамдарды ала аламыз. Олардың өздерімен бір немесе 2 баласы болса да жұмысқа қабылдай аламыз. Сондай-ақ бізге отбасылық көмекші де қажет. Бұл қызметке орналасуға ниетті жандардың балаға деген сүйіспеншілігі болса дейміз. Алдымен үміткерлер 3 ай көлемінде сынақ мерзімінен өтеді. Олардың барлығы осындағы отбасыларға барып, балалармен тұрып, тілдесіп, мамандар тарапынан да сынақтан өтеді. Теміртаудағы сос балалар ауылында отбасылар 2 қабатты зәулім үйлерде тұрақтайды. Балаларға үйдегідей барлық жағдай жасалғанын көрдік. Жеткіншектерді талабына сай тәрбиешілер балаларды әртүрлі үйірмелерге апарып, одан әрі білімге деген құлшынысын ашып, оқу орнына бақыттап та жатыр екен. Әр бала үшін алаңдаулымын деген Үміт апай, қызметке келер тәрбиешілер жұмыс істеуге деп емес, балаларға тәлім берем деп келсе дейді. Адам келгенде, иә, осы менің жерім, мен осы кезде істеймін, осы жерде шамам келгенше тәрбие балаларға берем. Ақылымды да, бүкіл бойыма сіңген ісімді бәрін балаларға берем деп келу керек. По-другому не бывает. Потому что сөйтіп получается разногласие. Кейбірінде сөйтіп әйел келеді, ай, жарайды, мен жұмыс істеймін, тамақ бере салам, етім, олай болмайды. Теміртаудағы мына балалар ауылында атана қамқорлығынан ада қалған балаларға тәрбиеші атана болып қызмет атқаруға ниетті жандар болса, экранда көрсетілген телефон нөміріне хабарласуы сұралады. Түйіндемені көрсетілген электронды адреске жолдауға болады. Айта кетейік, сос балалар деревнясы Қазақстанның тұңғыш ханымы Сара Алпысқызының бастамасымен Австрияның профессоры Герман Гмайнердің отбасылық тәлімінің сос моделі негізінде ашылған. Балалар ауылы Алматы, Нұрсұлтан және Теміртау қалаларында іскерлік етуде. Бақыт Күлматова, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна.